Сырдария ауданы Нағилясов ауылында ережесіз жекпе-жектің бір түрі грэплингтен облыстық турнир өтті. Спорт бәсекесі ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Жарыста шиелі Сырдария аудандары мен Қызылорда, Байқоңыр қалаларынан 177 спортшы 25 салмақ дәрежесінде бақ сынады. Өңіріміздің түкпір-түкпірінен жиналған жасөспірім спортшылар тартысты жекпе-жектер өткізді. Байрақты бәсекенің басты мақсаты ауылдық жерлердегі спортты дамыту, дейді ұйымдастырушылар. Алғашқы рет облыста да бірінші рет ауылда бірінші рет ұйымдастырып тұр. Осы үлкен деңгейде осы Абзал және компания тоқ серіктестігінің жүлдесіне тұңғыш рет осы ауылымызда ұйымдастырып отырмыз. Өте мықты балдар келіп қатысты. Балдар спортшылардың деңгейі өте жоғары. Бәсекелестік көп. Әр салмақ барлық командалар жалпы мықты. Атап айтатын болсақ, негізі Қызылорда Қажымұқан спорт клубынан жақсы балдар бар. Оның ішінде осы Нағиялында балдары өте мықты деңгейде. Шиелі ауданынан келген командаларда өте жоғары деңгейде өнер көрсетті. Греплинг күш қайрат пен ерік жігер табандылықты талап ететін мықтылардың спорты. Бүгінде бұл спортқа деген жастардың қызығушылығы ерек. Мен 54 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеттім. Финалда қарсыластарым өте мықты болды. Финалда шиелінің баласымен күрестім. Деңгейі өте мықты. Нашар деп айта алмаймын. Құдай қаласа алда чемпионат мир болады. Уфа қаласында елінде. Соған бар чемпион мир болу керек. Облыстық чемпионатымызда өте керемет жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бұндай жарыс кезінде бірінші олимпиадалық спорттардан, яғни дзюдодан өтетін түгін негізінде бұрын соңды. Енді Аллаға шүкір қазір біздің спорт грэплингтен де өтіп жатыр. Өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Қазақстан чемпионаттарында өнер көрсетіп жүрген балдар бар жоғары деңгейде. Солармен күресіп жатқаннан балдардың да деңгейі өсіп қалған қазір. Турнир қорытындысымен командалық есепте Нағи Ілиясов ауылының спортшылары топ жарды. Екінші орынға Қызылорда қаласының командасы ие болса, жүлделі үшінші орын Баймұрат Батыр ауылының сайыпқырандарына бұйырды. Бозгілемде шеберлігімен көзге түсіп, жеңіс тұғырынан көрінгендерге демеушілер тарапынан қаржылай сыйақылар табысталды. Айгерім Әлиева, Мақсат Карбай, Рамазан Жүсіпбек, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.